Саламатсыздар ма? Дәріс номер 12. Мобильді қосымша интерфейстарын құру. Жоспар бойынша келесі сұрақтарға жауаптар қарастырамыз. Бірінші, мобильді қосымша интерфейстері. Екінші, мобильді қосымша интерфейстерін құру және құру мүмкіндіктеріне тоқталып өтеміз. Мында әдебиеттер берілген, негізгі және қосымша әдебиеттер. Біздің дәрі бойынша. Қазіргі уақытта мобильді қосымшаларды әзірлеу ақпараттық технологиялар саласындағы ең танымал іс-әрекеттердің бірі болып табылады. Мобильді қосымшаларды құрастыру тұтынушылық қажеттілікті алдын ала орындауға мүмкіндігі бар. Шешімі қолданушыға белгісіз алгоритмдер мен тапсырмаларды орындауға негізделген. Мобильді қосымша ол белгілі бір тұтынушылар тобынан арналып құрастырылып, олардың қандай да бір мәселелері мен қиындығын шешуге бағытталған. Мобильді қосымша нақты платформаға орнатылған, белгілі бір әрекеттерді шешуге болатын функционалдығы бар арнайы бағдарлама болып табылады. Бұл әртүрлі ақпарат пен өзара әрекеттесуге көмектесетін жүйенің бір түрі. Мобильді қосымшалар келесі түрлерге жіктеледі. Қосымша оқиға әртүрлі іс-шараларды, оқиғаларды көрсетуге мүмкіндік береді. Мысалы, спорттық, мәдени, білім-ғылымға қатысты орын алған оқиғалардың көрсетілімдері тағы басқаларды осы қосымша оқиғаға жатқызуға болады. Келесі қызметтік қосымша. Ұйымдардың қызметін көрсететін сайттарға ұқсас сервистік қосымшалар, осы қызметтік қосымшаларға жатады. Келесі, үйретуге, дамытуға арналған, әр түрлі ойындарға арналған қосымшалар, яғни ойын бағдарламалары. Келесі, онлайн режимде сатылым жасауға арналған интернет дүкендер. Бұнда біздер қолданып, бұлда таныс. Әр түрлі брендтерді жарнамалауға қолданылатын промо қосымшалар. Бұнда сіздерге таныс, бұндай қосымшаларды да, жарнамалық қосымшаларды да көріп жүрміз. Келесі түрі бұл бизнес қосымшалар. Ұйымның үдерісін оңтайландыруға, бизнес ақпаратқа қол жетімділікті қамтамасыз етуге және деректер базасымен біріктіруге мүмкіндік береді. Келесі жүйелік қосымшалар телефонмен және оның бағдарламалық жасақтамасы үшін кеңейтілген параметрлер мен опцияларды пайдалану. Келесі телефонды толық навигатор ретінде пайдалануға мүмкіндік беретін GPS модулін пайдаланатын шарлау және іздеу қызметтері бар қосымша. Келесі бейне және аудио ақпаратпен жұмыс істеу кезінде телефонның мүмкіндігін кеңейтетін мультимедиалық бағдарламалардағы қосымшалар. Тағы бір түрі ол әлеуметтік желілер, байланыс үшін онлайн қызметтер, ақпараттық тарату және әлеуметтік қатынастарды ұйымдастырушы қосымшалар. Келесі контенттік қосымшалар және тағы басқа да түрлерді бөліп қарастыруға болады. Әрбір құрастырылатын қосымшалар қолданылу ортасы мен пайдалану мақсатында әр түрлі және құрастыру әдіснамаларда әр түрлі үнемі өзгеріп отырады. Бірақ бұл мобильді қосымшаларды әзірлеу мен бағдарламалау кезінде процесс стандартты келеді. Мобильді қосымшаларды әзірлеу процесін шыршықталған түрде, мысалға мына түрде көрсетуге болады. Мысалға, мобильді қосымшаларды әзірлеу, яғни дайындау кезеңдерін мына түрлерге бөлуге болады. Мысалы, идея, одан модельдеу шығады, бағдарламалау, оны тексеру, қателік орын алса, оны түзету. Осы бір-бірімен байланысты, осы кезеңдерден
бір кезеңнен екінші кезеңге өтіп, сонда біздің нәтижеміз, қосымшамыз алынады екен. Қолданбалы интерфейс дегеніміз, бұл басты қатысушылары компьютермен пайдаланушы болып табылатын, пайдаланушы компьютермен оған сигнал беретін батырма, енгізу аймағы, тағы басқа көптеген алдын ала анықталған компоненттер арқасында компьютермен әрекеттесу, яғни сол арқылы солардың негізінде компьютермен байланыс орнату. Мобильдік құрылғылар үшін қолданбалы интерфейстерді жобалауға арналған ресми нұсқауларда қосымшаны дұрыс құру туралы көп пайдалы ұсынымдар және кеңестер болады. Оларды пайдаланудағы маңыздысы нұсқауларындағы принциптерді қолдана отырып, қолданушы бұрын үйреніп қалған мүмкіндіктерін немесе қолдану жүрген түрлерін пайдалануға тырысады. Қазіргі мобильдік құрылғылардың қолданушы интерфейстерін құрастырудың ортақ ережелері жоқ. Және әр түрлі құрылғыларды пайдаланушылар жүйеден белгілі бір реакция алу үшін бір үлгілі әрекет жасайды. Кезінде әр түрлі платформалар үшін ортақ қолданбалы интерфейс немесе үйреншікті әр платформалар аясында қолданушылардың қалыптасқан қалаулары сияқты енгізу жолдарының қайсысы жақсы деген сұрақ талқыланған болатын. Бір текті жауап жоқ. Әр түрлі құрастырушы өз жолын табу керек. Яғни әр түрлі құрастырушының өзінің интерфейсі ыңғайлы, өз қосымшасы, өз ортасы болады. Жалғыз заңдылық бұл құрылғының көлемі өзгерген сайын пайдаланушының әрекеті де өзгереді. Қолданушы құрылғымен және әр түрлі жерде, әр түрлі жағдайларда басқаша әрекеттер жасайды. Қолданушы интерфейсінің анимация, қарып, ыңғайлы оқылу сияқты көп деген ұсақ түйектерге науздар аудармайды дегенінде пікір бар, бірақ ол олай емес. Сондықтан бұлар өте маңызды емес, одан да маңыздылары бар. Мысалы, қосымшаның қызықты және пайдалы функционалдық жетістігіне мән беру керек. Әйтсе де интерфейстер құру тәжірибесі барлық ұсақ түйек өте маңызды екенін көрсетеді. Қалай болғанда да олардың барлығы жалпы әсер қалдырады, қолданушы нәтижесінде қорытындылайды, және бұдан әрі осы интерфейспен басшылыққа алу жұмысын жалғастыру туралы шешімді қабылдайды. Әрине, қолданушы мәзірінің ыңғайсыз орналасуы немесе қаріптің нашар оқылуын ұнамайтын туралы есеп бермейді, бірақ саналы түрде ыңғайсыздықты байқайды. Бұл көңіл толмаушылықтың интерфейстен қолданушылық көзқарасын әсерін тигізеді. Сондықтан интерфейс жасау кезінде барлық ұсақ түйекке мән беру керек. Оның ыңғайлылығы қарапайым қолданушы үшін ыңғайлылығы басты назарда болу керек. Мобильдік құрылғыларға интерфейс жасауда жұмысты 4 кезеңге бөлуге болады. Олардың әрқайсыларының тапсырмалары мен жетістіктер құралы болады. Сонымен осы мобильдік құрылғыларды жасау кезіндегі, интерфейсін дайындау кезіндегі кезеңдер, олар интерфейстің мәні неде, қосымша мен функциялар орындайтын жұмысты түсіну, интерфейс құруды көз алдымызға елестету, құру құралдар көмегімен жұмысқа қабілетті модель құру, осыларды бөліп қарастыруға болады. Сонымен бірге, сіздің өніміңіздің топтың алдында шығарылатын қызықты және ерекшелігін бар екенін түсіну керек. Қазіргі әлемде жетістікке жетудің екі жолы белгілі. Біріншіден, жаппай пайдаланылатын арзан өнім пайдаланушыға алмаса, көптігінің есебінен табысты болады, ал көптігі арзандығының есебінен жүргізіледі.
Сонда екеу бір-бірменен байланысты жүзеге асады екен. Екінші жол ана ғұрлым қызықтырақ, яғни көбірек күш салуды талап ететін, топтан бөлектейтін ерекшелігіменен назар аударады екен. Қолданбалы интерфейсті құруда экранның кейбір бөліктеріне, кейбіріне қарағанда ана ғұрлым сиректеу қолданылатын есепке алу керек. Сондықтан интерфейстің элементтерін орналастыруда тең бөлінуді ескерген жөн. Жалпы мобильді қосымшаларды құру, яғни мобильді қосымшалардың интерфейстерін құруда басты неге назар аудару керек тігіне тоқталып өткен болатынбыз. Осы дәріс бойынша келесі бекіту сұрақтарына жауап беру керек. Бірінші, мобильді қосымша интерфейстері деген не? Екінші, мобильді қосымша интерфейстеріне қойылатын талаптар қандай? Үшінші, мобильді қосымша интерфейстері қалай құрылады? Келесі, төртінші, интерфейс құру жұмыстары қандай кезеңдерге бөлінеді? Келесі, экранның қай бөлігі жиі қолданылады? Және оның себебі неде? Келесі, интуитивті түсінік қолданушы интерфейсінен мысал келтіріп өттіңіз. Келесі, Windows Phone 7-нің Metro стилінің ерекшелігі туралы айтып өттіңіз, яғни осы Windows Phone интерфейсі туралы басқа интерфейстерден айырмашылығы неде екеніне тоқталып өткеніңіз. Келесі, қолданушы интерфейсінде анимация не үшін қолданылады, және ол анимацияны қалай қосуға болады жоқ. Келесі, Windows Phone 7 интерфейсінің ерекшелігі, яғни соны сипаттап өтсеңіздер. Назарларыңызға рахмет. Осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.